Әділ сайлау үшін штабының мүшелері семейлік оқытушылар мен студенттерге сайлау туралы заңды түсіндірді. Әлихан Бөкейхан университетінде ұйымдастырылған жиында алдағы саяси науқанның ерекшелігі мен кезеңдері туралы ақпарат берілді. Қазақстан заңгерлер одағының жанынан құрылған ұйымға білікті заңгерлермен қатар ғалымдар да енген. Олар президенттік сайлаудың өту барысын бақылайды. Кейбір студенттер сайлауға бірінші рет қатысады, сондықтан сайлау дегеніміз не, сайлауға барғанда қалай дауыс беру керек, қалай кандидатты таңдау керек, сол туралы әңгімелейміз. Штабтың негізгі мақсаты бұл сайлаудың әділ түрде өтуі. Мәжіліс депутаттары 2023-2025 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заң жобасын мақұлдады. Алдағы уақытта мұнай түсімдерінің үлесі біртіндеп азаятын болады, ал басқа табыс көздері 2025 жылға қарай 78%-ке ұлғаяды. Бүгін ұлттық қордан бөлінетін кепілдендірілген трансферт көлемі бекітілді. Сондай-ақ инфляция дәлізі 7,5-9,5% аралығында болады деп белгіленді. Үш жылдық бюджеттің жай жапсары туралы рухани асқардан білейік. Келер жылы ұлттық қордан республикалық бюджетке 2,2 триллион теңге бағытталады. Ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров бұл сома жаңа бюджеттік қағидаларды ескеріп анықталғанын айтты. Алдағы жылға ұлттық қордан берілетін кепілдендірілген трансферт көлемі мұнай нарығындағы түсімдерге де байланысты. 2023 жылы қара алтынның кесімді бағасы барреліне 48,9 ақш доллары деңгейінде белгіленді. Еліміз ендігі жылы 92,6 миллион тонна мұнай өндіреді. Біздің болжамымыз бойынша ұлттық қордан тартылатын кепілдендірілген трансфертің көлеміне және орта мерзімді кезінде шығыстардың өсу қарқынына жоғары шекті белгілеу фискалдық тәртіпті арттыруға және ұлттық қордың жинақтау функциясын күшейтуге мүмкіндік береді. Заң жобасын уақытылы қабылдау жоспарлы кезінде республикалық бюджеттің теңгерімділігін қамтамасыз етуге және осы ретте ұлттық қордың тұрақтандыру функциясын іске асыруға мүмкіндік береді. Алдағы жылда бюджет шығыстарының басым бөлігі әлеуметтік салаға жұмсалады. Нақты айтқанда жыл сайынғы индексациялау жүргізіледі. Зейнетақы мен жәрдемақы алушылардың контингенті ұлғаяды. 10,6 триллион теңге қазына қаржысы педагогтердің, дәрігерлердің, медициналық емес және азаматтық қызметкерлердің жалақысын арттыруға бөлінеді. Экономиканың нақты секторын қолдауға бюджеттен 2,5 триллион теңге қарастырылады. Бұл бағыттың басымдықтары: біріншіден, өңдеу өнеркәсібін дамыту; екінші, өңірлердегі жалғасатын инфрақұрылымдық жобаларды іске асыруға; үшіншіден, кәсіпкерлік, шағын және орта бизнесті дамыту және қолдау болып келеді; төртінші, көлік және газ тасымалдау жүйесін дамыту болып табылады. Күш құрылымдарының шығыстары 2023 жылы 2,3 триллион теңге көлемінде жоспарланып отыр. Бюджеттің бүйірін толтырудың бір жолы мұнайға жатпайтын салалардан түсетін кірісті молайту. 2023 жылы қазынаға 18 триллион теңгеге жуық түсім жоспарланған. Алайда заң жобасын әзірлеушілерге бірқатар сын ескертпеде айтылды. Мәселе өңірлерді тең дамытуға қатысты. Шындық керек, шығыс болмай кіріс болмай дейді, бірақ та шыққан ақша салық ретінде қайтып отыру керек. Бүгінгі күні алаңдататын мәселе, мынау Маңғыстау облысы донор қатарынан түсіп кетті. Біз айтып отырмыз, ауыз толтырып экономикамыз өсіп жатыр деп, бірақ дегенмен біздегі маңызды өңір, донор өңірі, ол бүгінгі күні есептен шығып кетті. Бұны қалай түсінсек болады? Бұл бірінші сұрақ. Екінші сұрақ: Павлодар облысы, Ақтөбе облыстары бүгінгі күні байлығынан да, халықтың потенциалы жағынан да өте мықты өңірлер. Бірақ дегенмен донор қатарында жоқ. Ұлттық экономика министрінің айтуынша, қазір елде 3 донор аймақ бар. Олар Астана, Алматы қалалары мен Атырау облысы. Болашақта бұл қатарды толықтыруға әлеует жетерлік. Үкімет мүшелері келесі 3 жылға арналған бюджет құрылымында қазіргі геосаяси ахуал ескерілгенін баяндады. Қаржылық жоспарлар барлық әлеуметтік міндеттемені орындауға мүмкіндік бермек. Рухани Асқар, хабар 24.